Атырау қаласындағы мектептердің бірінде шу шықты. Әлеуметтік желіде едендегі саңылауда матамен бітеп отырған мұғалімнің суреті қызу талқыланып жатыр. Бұл жағдай Мұнайлы шаһардағы Мақаш Бекмұхамбетов атындағы орта мектепте болған. Былтыр білім ошағына күрделі жөндеу жүргізілген болатын, алайда оның сапасы сын көтермеген. Жазба авторы қазынаның 440 миллион теңгесіне жасалған жөндеу жұмысының нашар екенін айтып отыр. Мектеп мұғалімі Райса Жұмабаеваның айтуынша, білім ошағы күрделі жөндеуден кейін де әлі де тиісті жұмыстарды қажет етеді. Ал облыстық білім басқармасы педагогты кәсіби міндетіне қатысы жоқ жұмыстарға тартқаны үшін мектеп директоры тәртіптік жауапкершілікке тартылады деді. Қазір ішкі мемлекеттік аудит департаменті бұл мектепті тексеру жұмыстарын бастады. Спортзалдың полы вообще жасалған жоқ негізі. Оның бетін сүргіледі. Сүргілеп барып, сүргілегенде ағаштардың арасы ашық қалған жерде, оған мұғалімдерді шақырып, мартта жұмысқа шыққан мұғалімдерді шақырып, арасына тряпка тыққызды. Ол мына менде фотода бар. Содан кейін барып, оны мұғалімдер шақырып, бір сырлау жұмыстарын жасатты. Сосын мен арыз жазғаннан кейін, ол спортзалдың есігі кілтеніп, сөйтіп, бағанағы өзі құрылыстың мен жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің рабочийлары келіп, солармен бітірілді. Бұның артында қосымша әлі бітпеген жұмыстар көп. Жалпы желідегі фотосуреттерді мен де көрдім. Сол бойынша директорден түсініктеме алынды. Жалпы педагогтарға кәсіби мамандығына сәйкес емес қызметке тартуға мұғалімдерді болмайды. Сондықтан да мектеп директорінен түсініктеме алынып, міндетті түрде шара алынады директорге. Бүгінгі күні ішкі мемлекеттік аудит департаменті бүгінгі күні сол тексеріс жұмыстарын сол мектепте жүргізіп жатыр. Бізге қорытындысын айтқаннан кейін шара қолданылады.